бүгінгі президентнің бүгін бізге ұйғылан еткен ұйғыламасында мәғари, мәдәниет, фән үлкелеріне бик зор иғтибар берілді. Әм шу есеттен тіл мәселесі де қозғатылды, шынки бүгін күнде ең қотлаулы проблемларының бірсі, ең кескін проблемларының бірсі, туған тілін үйрену мәселесі, рус тілін камилләштіру мәселесі, һәм фәнге иғтибарын арттыру мәселесі еді. Юлламаның түп мәғанасы менімше бұлайрақ болды, менім аңылауымша. Бүгінгі күнде біздің ең түп борышларымыздың бірсі кішінің тұрмыш сифатын, яшау сифатын көтеру. Әм бұл яшау сифатын көтеру үшін нелер істер керек? Белгілі ол культуралық кіші болуға тиіш, мәдениетті кіші болуға тиіш, ол білімді кіші болуға тиіш, әм мында фәнге иғтибарын арттыруға керек. Әм бұл яқтан қарағанда белгілі тіліні біз еш әде шеттетіп кете алмаймыз. Президентнің мен бик тә ұшаған жүмлесі шол болды тағын, ол да болса, екі тіліні білген кіші республикада ол конкурентлік кіші дейді. Ол башқа кішілер алдында не де бір башқа юғары шекілді. Шынке, әгер де Татарстанда екі дәулет тілі бар екен, ол Татарстандағы кішілерінің екі қонаты бар шекілді. Әгер де ол бір қонаты болмаса, білгілі бекке юғары көтерді алмай, юғары іші алмай. Шоңа көрі біздің республикамызда екі дәулет тілін білу, ол бүгінгінде ең зор борышларымыздың бірсі. Һәм бұл өлкеде шақты ішілер ішілене білгілі проблемалар да бар. Һәм президентнің бүгінгі бізге иғлан еткен юлламасын ғәмәлге ашыру программасын деген уақытта, планын деген уақытта біз бұларын еш шексіз көз алдына тұтайшақпыз. Һәм ол планда тіл мәселесіне де, мәдениет мәселесіне де орын болашақ. Аннары тағын бик тә иғтибарға лайықлы анда жүмлелер болды, ол да болса, Татарстанның 100 жылдығына бағышлап, 100 жылдығы алдынан Татарстан Милли Китапханасы үшін һәм концерт залы үшін яңа биналар дөй мәселесі. Бұл мәселелер енді көптен көтерілі біздің республикамызда, һәм менә ол ниһаят біз хәл итер деп үміт итәбез. Президентның ойламасында Милли Педагогика институты түзу мәселесі көтерілді. Біз бұл мәселені өзіміздің комитетте қараған едік, дәулет советінде де қараған едік бұл мәселені. Һәм бұл менімше бик тә бүгінгі күндә шулай актуаль. Чөнки бүгінгі күндә бізге білімле милли тілдә укыта торган, татар тілендә дәресләрне алып бара торган, һәм татар телен өйрәтә торган, татар әдәбиятын укыта торган белгечләр, укытучылар, педагоглар җитми. Біз мұны бек яқшы аңылыйбыз, әм президент та бүгінгі ұйылламасында бұл мәселеге айырын бір тұқталды, әм келешікте бұл еш үсіз қалетілешек, әм бұл біздің мәғарип системісіна үстеме қуат берешек.